Менің есімім Данияр Өтешев. Мен білікті кардиохирургпын. Мен тылсым күшке емес, медицинаға сенемін. Мен шынайымын. Мен өмірді барлық болмысыммен сүйемін. Сіздерді де өз әлеміме шақырам. Aman esin. Özleriniz kalaysızlar. Ben raks mı? Haa. Her iyi ne hekim tuğa günükini unutkan yok mu? Jeksen bugünü kol ustasıp baramız. Ya? Ol kısıya mündet türde kabarlasıp aytam. Şimdi hekimin tuğa günü sıyık tuğda süz etken be. Jaksı apa. Men jaksı göretim mantın jasanız. Hı-hı. Men de siz jaksı görem. Sağ olunuz. О, қайырлы таң, Данияр Әлімханұлы. Қалыңыз қалай, Макс? Мынау сіздің немереңізге, туған күні құтты болсын. Ой, рахмет, керемет болсын сізге. Жақсы. Данияр Әлімханұлы, келгеніңіз қандай жақсы болды. Не болды? Менде бір қиындық болып тұр. Үш күннен бері әкемнің ыстығы түспей қатты жөтеледі. Өзі өкпе обырына шалдықтым дейді. Өкпе обыр деймісіз? Оны сізге кім айтты? Әкеңіз дәрігер ме еді? Жоқ, бірақ өкпе обырының алғашқы белгілерін бір жерден оқып алыпты. А, түсінікті. Ендеше сіз мен айтыңызшы, әкеңіздің мойын тұсында көгерген жерлер бар ма? Және де салмақты бірден жоғалтты ма, әлде қалай? Сосын мынау тәбет жағы жоғалып, ас құрту жағы не болып жатыр, білесіз ба? Жоқ, бәрі дұрыс. Ендеше былай болсын, әкеңізге жылы суды көбірек бере беріңіз. Сосын ыстығын түсіру үшін екі түйір аспирин беріңіз. Сосын бәрі жақсы болады. Үйден шықпай тынықсын. Жақсы. Сонда әкеме не болған? Әкеңізге жай ғана суық тиген. О, қайырлы таң, Басеке. Сен деген мен Басеке дей бересің. Қалайша, орталықтың үздік кардиохирургы. Менің дипломдық жұмысыма рецензия жазып жатқан кезде, сіз мен үшін бастық емес, туған әкем дейсіз. Былайша айтқанда, құдайым да патшам да сізсіз. Мен ешқандай да құдай да емеспін, патша да емеспін. Түсіндің ба? Түсінемін, бірақ менің болашақтағы мансабым сіздің пікіріңізге байланысты болып тұр. Тіпті өміріме десем де болады. Болашақ мансабың да, өмірің де өз қолыңда. Түсіндің ба? Тек еңбек ету керек. Мен мына сенің дипломдық жұмысыңа жетекшілік етуге бірден келіскен болатынмын. Білесің ба неге? Өйткені сен студенттердің ішіндегі ең мықтысы болдың. А? Солай. Сіз ота жасап жүрген кезде менікі жай арман ғой. Жағымпаздан ба. Мына жұмысыңды тексеріп әділ бағасын беретін боламын. Жарай ма? Жақсы. Қалай жазасың, солай бағалай. Жұмысыңа кірісін. А, не істейін? Алтыншы палатаға бар да науқастың ауру тарихымен танысып шық. Сосын оған қандай диагноз қояр едің, соны айт. Түсінікті ғой. Бар. Ал кейін ота жасағанда қасыңыз қаларсыз ба? Есіңде болсын, студент. Ота дегеніміз аурумен күресудегі ең соңғы тәсілі. Ол жерде өте қырағы болу керек. Және де тек қана өзіңе сенімді болуың керек. Түсінді ме? Құдайға ма? Ғылымға деген сенім. Құдай жоқ. Ал дін дегенімізді анатомияны түсінбейтіндерге қалдыр. Сенім керек, сенім. Болады, Басеке. Жақсы. Дәрігер, кіруге бола ма? Е, кіріңіздер. Отырауға. Сіздердің орталықта тексеруден өтіп жүр едік. Дәрігер сізге жіберіп, мынау жолдамасы. Түсінікті.
кеуде түсің ауыра ма? Ары-қара. Ауырып жүргенін қашан байқадыңыздар? Бұрын ешқашан ауырдым деп айтпайтын. Осы бір екі ай болды әлсізден жүргеніне. Жақсы. Дәрігер, балама не болды? Жүрегіне бірдеңе болған ба? Емдеуші дәрігер кім? Данияр Өтешев. Мынаны дәрігеріңізді алып барыңыз. Ол сізге нақты диагноз қойып береді. Дәрігер Өтешев ешқашан қателеспейді. Уайымдамаңыз. Рахмет. Отырыңыз. Сіздің есіміңіз кім? Жанар. Жанар. Жанар, менің қауіптенген диагнозым расталған сияқты. Сіздің балаңызда туа біткен жүрек ақауы бар. Қалайша. Олай болу мүмкін емес, дәрігер. Сіз қателесіп тұрған шығарсыз. Жоқ, біз қателеспейміз. Енді балаңыздың тәбетінің жоқтығы, терінің боп-боз болып кетуі, бірден салмақ тастауы, осының бәрі жүрек ақауының белгілері. Түсінесіз? Жанар, мінекейіңіз. Сабырсақтаңыз. Мен сізді сүйеміз, дәрігер. Түсінемін, оңай емес. Сапар әдемі есім екен. Біз балаңызға қолдан келгенше көмектесеміз. Уайымдамаңыз, жарай ма? Рахмет. Сіздерге біздің орталыққа жатуға тура келеді. Қысқасы Сапарға ота жасаймыз. Ота? Ол әлі кішкентай ғой, дәрігер. Уайымдамаңыз. Балалардың 80% отадан кейін сауығып кетіп жатады. Дәл қазіргі сәтте сіздің балаңызды құтқаратын тек ота ғана. Түсінесіз? Ол ота қымбат тұра ма, дәрігер? Аз ақша емес. Мен жалғызбасты анамын. Жанар, былай болсын. Сіз мені осында күтіңіз. Мен қазір келем. Рахмет, айналайын. Қарап шықтым. Білмесіпі, Данияр Әлмірхан. Басықтың көңілі күйі қалай? Көңілі қош болмай тұр. Жақсы сөйлесіп көрейін. Талғат Сейітханұлы, рұқсат па? Оу, Данияр балам. Кел, жағдайың қалай, үй шаман ба? Жақсы, аман сен. Мен сізге шығыл шаруамен келіп едім. Е, айта бір, не шаруа? Мынау 6 жасар баланың ұзудың нәтижесі. Тексере келе жүрегінде ақауы бар анықталды. Шұғыл түрде ота жасау керек. Иә. Болды. Жасаймыз. Данияр, сен оның ата-анасына мұндай отаның бағасы қымбат екенін айттың ба? Иә, айттым. Анасы қатты уайымдап, қорқып отыр.
ақшасы жоқ екен. Бірақ ота жасау керек. Талғат Сейітханұлы, осы отаны тегін жасауға рұқсат етіңіз. Тегін? Иә. Данияр, сенің есің дұрыс па? Олай болмайды. Бұл заманда тегін ештеңе жоқ қой. Әлде осы орталықты тегін ашты деп ойлайсың ба? Мен оны ашу үшін бар жиған тергенімді, білімім мен өмірімді арнадым. Оның үстіне мына сенің де кардиологиялық бөліміңді тегін жөнді де өткіз дейсің ба? Ақшаға, иә ақшаға. Сондықтан да, Данияр балам, барлық нәрсенің ақысы бар. Иә. Түсініп тұрмын, бірақ бұл жердегі жағдай мүлдем басқа болып тұр. Баланың анасы ақша тауып үлгермейді. Данияр балам, сен маған туған баламдайсың. Немеремнің әкесісің, жалғыз қызымның жарысың. Болашақта осы орталықты саған қалдырам. Бірақ сен мынаны түсінуің керек. Қазір медицинада нарық заңдармен өмір сүреді. Тегін емдейтін заман өтті. Түсінесің бе? Тіпті болмай бара жатса, мемлекеттік емханаға барсын, иә? Кезекке тұрсын, квотасын күтсін, иә? Егер күтуге шама жетсе әрине. Ал біз тегін жасай алмаймыз, иә? Бақандай 200-ден астам қызметкердің еңбек ақысы. Құрылғылар мен дәрі-дәрмек. Коммуналдық қызмет ақысын кім төлейді? Айтшы, кім төлейді? Осы жайлы бір сәт ойланып көрдің бе сен өзің, а? Жақсы. Тоқта. Жарайды. Рахмет сізге. Бар. Ертең таңғы сағат 9-да заттарыңызды алып келіңіздер. Сосын балаңыз екеуіңізді ауруханаға жатқызамыз. Толыққанды зерттеулерден кейін отаны бастаймыз. Ақысыз. Рахмет сізге, дәрігер. Сіз сондай мейірімді, жүрегіңіз кең адам екенсіз. Оқасы жоқ. Сізді бізге Құдай жіберді деп бекер айтпайды екен ғой адамдар. Сапар. Естідің бе? Дәрігер сені жақында жазылады дейді. Иә. Айта бер. Мен 6-шы палатадағы науқастың ауру тарихымен таныстым. Ауру белгілері мен кардиограмма нәтижелеріне қарасақ, оның диагнозы ревматикалық миокардит сияқты. Иә. Сен оған ем ретінде не тағайындар едің?
науқастың жас ерекшелігін еске ала отырып, қабынуды басу үшін антибиотиктер ұсынар едім. Жарайсың. Мен саған айтып едім ғой, сені мықты кардиохирург шығады деп. Рахмет. Өзіңізден не жаңалық? Менің жағдайым мінекей. Сәл күрделірек. Танысып шық. Науқасының жүрегінде ақау бар. Жақында ота жасаймыз. Басеке, мен өзіңіздің қасыңызға ассистент қылып алыңызшы. Маған білімім мен тәжірибемді шыңдау керек секілді. Түсінем, бірақ бұл отаға сені ала алмаймын. Науқасым тым кішкентай. Бірақ келесі жолы міндетті түрде аламын. Кездесті? Иә. Айтпақшы, мен өзімнің дипломдық жұмысыма мынадай бір қызық жағдайды суреттегім келіп тұр. Америкада Винни Пациенса есімді спортшы өмір сүрген. Небәрі өзінің 30 жасында екі дүркін бокстан әлем чемпион атанған. Кенеттен жол апатына ұшырап, желкесін сындырып алады. Дәрігерлер тіпті оған жүре алмайсың деп айтады. Бірақ сол адам жасырын түрде спорт залына барып жаттығып, өзін сауықтырумен айналысады. 9 айдан кейін кері қалпына келіп, рингке қайта оралып, өзінің чемпион атағын қайта жеңіп алыпты. Сәлем. Қалайсың жан? Күнің қалай өтті? Жұмыста бәрі жақсы ма? Бір қалыпты. Өздерің қалайсыңдар? Дамир қалай? Сен оғаш күнді ұстамақ ішіп кетті дедім. Біз уақытты көбірек өткізуіміз керек сияқты. Бірге. Мүмкін жұмыс кестеңді қайта қарастырарсың. Жарайды, ол туралы кейін ақылдасамыз. Қалайсың маған? Мағыраш мен саңе алып білім? Қазір қызық болады. Келіміз ба? Кел. Жақсылап тұрып. Бокс десетін боламыз, қане. Кие ғой. Кие ғой. Қазір. Екінші қолыңды әкел. Сал. Құрметті спорт сүйер қауым, бүгін біз мінекей Америкадағы, яғни Нью-Йорк қаласындағы ең атақты Madison Square Garden атты спорт кешеніне тікелей эфирге шығып отырмыз. Мұнда біз екі мықтының белдесуін көретін боламыз. Сіздер де, яғни, көгілдір экранның алдына жиналып, осы жекпе-жектің қалай болатынына куәгер болғыларыңыз келіп отыр. Ендеше, қызыл бұрышта отырған Дамир Өтешов атты боксшы, оның лақап аты Терминатор. Бәрі шапалақ ұрып, қызықтап отыр. Ендеше, көп бұрышта отырған Данияр Өтешов атты мықты спортшы. Бұның спортқа деген ынтасы өте мықты екенін білеміз. Жақсы нәтижелер көрсетіп жүр. Енді семінекей бірер минуттан кейін біздің ойынымыз басталатын болады. Енді семінекей, достар, дабыл қағылды. Яғни жекпе-жек басталды. Екі боксшы да бір-біріне көз аларта қарап, қатты-қатты соққылармен алмасуда. Мінекей, қараңыздар, кереметтей соққылар. Бірақ екеуі ешқашан жеңілмейміз деп ант беріп қойған сияқты бір-біріне. Керемет, мінекей, мен сіздердің естеріңізге сала кетейін, Дамир Өтешовтің өмірі сәлде болса мынау Винни Паценцаның өміріне құсас десем болады. Неге дейсіздер ғой? Өйткені Винни Паценца ауыр жарақатынан кейін спортқа қайтадан оралып, чемпион екенін дәлелдеген болатын. Дабыл қағылды, ойынды жалғастыруға болады. Керемет, кеттік міне. Ары қарай соққылар алмасуда. Қараңыздар, неткен керемет бокс. Неткен керемет бокс. Керемет. Қараңыздар, енді Данияр Өтешовте өзінің үй жұмысында орындап жүрген кереметтей соққысын дайындап қойған болатын. Ендеше ол жақындап кеп, мінекей оң жақтан ұрған болатын. Тұр. Тұр. Тұр, жылама. Сен жігіт емессің ба? Ақылдан адам. Қане? Тұра ғой. Сенің күш жігерің қайда, ей? Тұра.
Тұра, ой жаным осы. Тұра. Ютой ойшы. Кешірім мен балам. Сен міндетті түрде жазылып кетесің. Ал балам келе ғой. Бүгіннен бастап тамақты өзіміз жеуді үйренеміз. Естік па? Әкел қолыңды. Әкел, ұста. Шанышқыны ұстай ғой. Бер жақында. Аузыңа сал. Күшті ма? Дәмді ме екен? Жеу. Осылай ақырындап бәрін үйреніп аламыз. Апаңа гүл сыйлаймыз. Апаң жақсы көресің ба? Қайырлы таң. Таңғаздайын ба? Иә. Қане, тағы бір көрейік. Ал, өзің же ғой, өзің же. Не жаңалық? Тамақты өзіміз жеп үйреніп отырмыз. Жарайсың, балам. Ай, жарайсың. Жексен бүгін атаның мерейтойына барамыз. Жақсы. Атаң жақсы көресің ба? Ия де. Ия де. Былай істеп басыңды. Данияр? Амансың ба, балам? Аман есен аға. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Сіз бүгін кезекшіліктесіз бе? Ия, бүгін күндізге кезекшілікке шықтым. Түнде жүруге жарамай қалдым. Қартайды деген осы шығар, а? Қойыңызшы аға. Жапондықтардың орташа есеппен алғанда өмір жасының ұзақтығын білесіз бе? Иә, қанша екен? 84 жас. Опырмай, сонда жас деп. Менің ата бабам 100-ге дейін шапқылап жүрген. Ал әкемнің інісінің аты 70%. Қазақ неге бұндай атты қоятынын білесің бе? Иә. Енді ол кезде ауа таза, қымызбен ет жеп, бұлақтың суын ішіп дегендей адамдар ұзақ өмір сүрген ғой. Ал қазір бәрі басқаша. Мына қалада өмір сүру тіптен қиын. Мен өзім мына көктем шықты болды, демікпен қозып әрең жүремін. Сіз енді адамдарға көмектесіп жүрсіз ба? Оңай емес. Сен ойлап қалма, мен шағымданып отырғаным жоқ. Менде осы жедел жәрдемнен басқа не бар? Өзіңші. Тағы да ота жасағаннан кейін таза ауасы жұтуға шықтың ба? Иә. Yeah. Жарайсың балам. Игі іс жасап жүрсің. Жаратқан ием бір адамның өмірін сақтап қалғысы келсе, саған жібереді. Науқас адамдарды маған аудандық терапевттер жібереді. Немесе сіз алып көресіз. Ал сіз жаратушы дейсіз. Адам діннен бұрын пайда болған жоқ па? Адамдар барлық кезде сенген. Тек әркім Құдайды әртүрлі елестеткені болмаса, күнге, отқа сенген кездер болды. Ал негізі кез келген дін дұрысты айтады. Жақсылыққа үндейді. Мүмкін. Жаңбыр неден пайда болатынын, күннің не үшін күркірейтінін түсінбегендіктен табынған деп ойлаймын. Құдай әрқайсымызда бар. Сенің де бұны түсінетін кезің келеді. Барлан аға, маған бір сұраққа жауап беріңізші. Ендеше менің балам неге науқас? Айтыңызшы.
Biz kişi öldürüş emespiz. Eşkime jasağın kıyanatımız yok. Danyar, sabret. Bu zaratkan yemnin senderge jiberken bir sınağı şar. Endişe mağa mınday sınağın ömürdü. Şıda balam. Kuday sınağıtı kötere alatın adamğa ğana jöret. Selam etsizler mi ertesler? Отаны бастаймыз ба? Бастаңдар. Қысқыш. Скальпель. Бәріңізге рахмет. Ота сәтті аяқталды. Құттықтаймын. Дәрігер, жағдай қалай? Сіздің балаңыз жарады. Нағыз батыр екен. Қорықпай футболға беруіңізге болады. Енді оның жүрегі сап-сау. Сізге қалай алғыс айтсам екен, дәрігер. Отбасыңызға береке тілеймін, бақыт тілеймін. Балашағыңыздың қызығын көріңіз. Екі дүниенің бақыты бұйырсын. Рұқсат болса, мен науқастарыма барайын. Бәрі жақсы болсын. А, Данияр, кел. Сені күтіп отырмыз. Кеш кем үшін айып етпеңіздер. Ота қазір бітті. Тағы бір науқасты құтқардыңыз ба? Иә. 6 жасар баланың жүрегін емдедік. Жарайсың, Данияр. Сәтті ота жасағанына сендіміз. Құрметті әріптестер, мен сіздер жинаған себебім күрделі медициналық жағдайға қатысты бір шешім қабылдау керек. Бұл жағдайды неге күрделі деп отырмын? Себебі біздің орталыққа департаменттегі үлкен шенеуніктің жұбайы келіп түсті. Жүрегінде анық білінетін ишемиялық ауру бар. Бұл жерде бір ғана емдеу жолын көріп тұрмын. Ол аорта коронарлық шунтау жасау. Бірақ науқастың жасы 60-тан асқан. Соны ескеруіміз керек. Я, келсем, өте күрделі екен. Бірақ біздің орталықта кез келген науқасты аман алып қалып жүрген жетекші кардиохирург бар емес пе? Оған не дейсіз, Данияр Әлімханұлы? Статистика бойынша ортокоронарлық шунттау оталарының 90-96% сәтті аяқталады. Егер де бұрыннан келе жатқан аурулар болмаса, уайымдайтын ештеңе жоқ. Бірақ туыстарына қауіптің бар екенін айту керек, науқасты үнемі бақылауды ұстау керек. Жүректің тозу дәрежесін үнемі тексеріп тұру керек. Данияр,
Оған вақыт өте аз. Науқастың жағдайы нашарлап кетуі мүмкін. Рұқсат етсеңіздер, бұл отаны өз мойныма алайын. Талғат, Сейітхан. Міне, мен осыны күткен едім. Әріптестер, сіздерге алғыс білдіремін. Консилиум осымен аяқталды. Данияр, жүрші бір минутқа сөйлесіп қойдық. Қазір. Жандос, отыз жасайтын бөлмені тексер. Қазір барам. Жақсы. Не болды? Тезірек айтшы. Немене? Ақыр айттың ба? Келіскеніміз қайда, сөзіңді өтіре алмадың ғой. Әлде әкемнің алдында жақсы көрінгім келді ме? Күйеу боласымақ. Жоқ жерден бәле іздегеніңді қойықтың ба? Мен ешкімге еш нәрсе айтқан жоқпын. Адам сияқты жұмысыңды істе, болды. Қайта жолың болып, оңай құтылып отырсың. Көреміз әлі кімнің жолы болатынын. Басеке, кірсең бола ма? Кір. Қайтпай отырсыз ғой. Бірдеңе болды ма? Жоқ, бәрі дұрыс. Сен болашақ кардиохирург ретінде демалысы жоқ мамандық таңдады. Сен өзің дәрігерім деп атайды екенсің. Кез келген уақытта адамдарға қол ұшын созуға дайын болуың керек. Мен дайынмын. Бұл менің мақсатым, әрі арманым. Біздің денеміздегі әрбір мүше қайталанбас қасиетке ие. Алайда ол механизм тозып бұзылуы мүмкін. Ал енді сен көзіңе елестетіп көрші. Біз механизм бөлшектерін ауыстыра аламыз. Демек, адамға қайта өмір сыйлай аламыз. Сонда біз өзімізге Құдайдың міндетін аламыз ба? Сен де бір. Құдай жоқ. Ал сен дәрігер ретінде қателесуге құқың жоқ. Түсіндің ба? Біз адамның өміріне жауаптымыз. Басеке, сіз қазір 5 минуттың ішінде университеттегі 5 жылдан артық білім бердіңіз. Жарайды, ақыр бастаған екенбіз. Мен саған отаға қатысуға мүмкіндік беремін. Рас па? Рас. Қашан? Дүйсенбі күні сағат 8-де. Дайын бол. Жарайды. Басеке, сізге рахмет. Менің арманым орындалды. Рахмет сізге. Оқасы жоқ. Дәл қазір барда ұйқындағандыр. Жақсы. Бар. Сау болыңыз. Сау бол. Алло, ау оке. Я қайтып қалып жатырмын. Жақсы түсіндім. Қаз барам. Әке, шақырдыңыз ғой. Кел, отыр. Отыр. Жалғастырайық. Қалайша сондайға бардың? Сен бүкіл орталықты қатерге тіктің қой. Науқасты өлтіріп алып жаздағының аздай. Ең бишара қорқақ сияқты. Ол жағдайды жасырып қалдың. Мен сені сондай бол деп тәрбиеледім бе. Әке, бәрі орында емес пе? Сізді бекер уайымға салмайын дедім.
Korkaktığını görsettim. Sen siyakta ahmaktı kutorgan Danyar'a rahmet. Ortalıktağı жалғыз сенетін қызметкер сол. Сонда Даниярыңыз ғана жұмыс істей берсін. Ұлыңыз да сол болсын. Мен саған жарты жыл бойы отырса соғы тиім салам. Ұқтың ба? Хирургия бойынша курстарға барасың. Мен сенен өзім жеке емтихан алам. Ұқтың ба? Ал енді бар. Бар, кет. Көзіме көрінбей. Ай, Құда, Құда, өте, жақсы айттыңыз, Құда. Ал енді, мынау, бүгінгі кішігірім дастархан, кішігірім той болып жатыр. Құда, сіздің 70 жасқа толған торқал тойыңыз құтты болсын. Рахмет. Жасыңызға жас қосылсын. Қасыңызда жүрген әдемі, сұлу құдағымызбен бірге қол ұстасып, жүзге келіңіздер, жүзден асыңыздар. Ал дастархан, Құдағи, жақсылыққа тойдымыңға жайылсын. Шаңырақтарыңызға амандық, береке бірлік ынтымақтық тілейміз. Ең бастысы Құда, Құдағи, денсаулық болсын. Рахмет, рахмет Құда. Өзіңіз де аман есен бол. Бейбітжан келмеді ғой. Ол кезекшілікті екен. Иә, кезекшілікті. Ал жарайды, рахмет. Әке, ау. Рұқсат болса, мен де бір тілек айтсам. Әрине. Әр қашанда аман жүріңіздер. Анам екеуіңіздің жүздеріңізден күлкі кетпесін. Мына бір кездері медициналық университетке аман есен түсіп кетсем екен деп тілеген едіңіздер. Неке бәрі орындалды. Бүгінгі күнде дәрігер атанып отырмын. Талғат Сейітханұлына рахмет. Тек жақсылық болсын. Данияр, бірде мен мұны алып отырмадым ба? А, жоқ, әке, мен... Сұрышып отырдым. Күрделі отам бар. Әке, мұны, біздің атымыздан кішігірім сыйлығымыз бар. Қабылаңыз. Ашыңыз, әке. Келемет сағат екен, ә? Құтты болсын. Рахмет, ұлым. Құтты болсын, Құда, құтты болсын. Дамиржан, көрдің бөмірі? Айналайын, Данияр. Құтты болсын, құтты болсын. Мен сені өте жақсы көрім. Сен бар ғой, өте Шүфтардың мақтанышысың. Сондықтан да, мен саған әр қашанда табыс тілейім, денсаулық тілейім. Енді... Бізге мұны кішкентей бөпе сыйласақтыр. Келгендеріңізге рахмет. Қуаныштымын. Сыйларыңызға да рахмет. Тек қана жақсылықта кездесейік. Рахмет. Біз сендерді жақсы көреміз. Құлыншақтарым. Рахмет. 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 Ал енді тамақты алып отырыңыздар. Астан алып отырыңыздар. Манты суып қалды ғой деймін. Алып отырыңыздар. Шо, шо. Ой, әне алды. Алып отырыңыздар. Бейбіт. Бейбіт. Телефон. Әпкен хабарлас жатыр. Бәрі дұрыс ба?
біледі кім жылағанын күлгенін жүрегінің жүдеп қайта түлеп жүргенін сан өмірді сынағаны түзіп соғады жүрек жасыру Şırkadı besin.